Я біз хабарымызды жалғастырамыз, ардақ тағайын. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Таныс болыңыздар. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, бірі жазушы, бірі ақын аудармашы Есболат Айдабосын, Жангелді Немеребай ағамыз және Гүлбақыт Хасен апайымыз бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Таң жарық болсын, көңілге қалай? Жақсы. Тамаша. Енді күні кеше Қырғыз Республикасына сапарлап қайтқан екенсіздер. Оның басты себебі әрине Гүлбақыт апай өзіңіздің әдеби кешіңіз және жаңа кітабыңыздың тұсауы кесіліп жатыр екен. Құттықтаймыз. Енді бізді тамашалап естіп отырған көрермен жаңа кітаптың тұсауы басқа-басқа емес, неліктен Қырғыз елінде кесілді екен деген сауал қойып отырған шығар. Айтып берсеңіздер өздеріңіз. Енді бұл осы тамыры бір біздің ежелден Алатауды ен жайлаған, түскейде малы, төсекте басы қосылған қырғыз елімен арадағы достық байланыс, рухани байланыс бұл тамыры арыдан кетеді. Біздің Сүйінбай бабаларымыз, Жамбыл ақындардың, Шыңғыс пен Мұхтардың арасындағы байланыстар, Тоқтағұлдың мысалы, Манастың өзін жаңа нұсқасын Шоханның жазып біздің тарихи айналымға енгізуінің өзі қырғыздардың өзі бір ерекше үлкен құрметпен айтады. Міне осы рухани достық байланыс біздің поэзияда да өріс тапты. Қырғыздың ақынғызы Перизат екеуміздің өлеңдеріміздің бір-біріміздің қазақ қырғыз тіліндегі достық осы Күнтұмар Айтұмар деген егіз кітап болып шықты. Көрерменге көрсетіп өтейік. Бұл кітаптың сіздің сауалыңызға орай айтайын дегенім, бұның обастағы ең алғашқы тұсаукесері өзіміздің Жетісу топырағында Жамбыл атындағы музейде ең алғашқы таныстырылымы болды. Өзіміздің зиялы қауым өкілдері ақпатасын берген еді. Бұл 2019 жылы шыққан кітап болатын. Одан бері қарайғы уақытта біз осы кітаптың ары қарай достық жалғастық, енді қырғыз елінде де жалғасын тапса деген ниеттенген едік. Бірақ мынау елдегі епид жағдайға байланысты ұзаққа созылып кетті. 2 жылдың көлемінде бұл осы нәтижесі, енді жемісі осы 29 қазанда келіп тұр екен. Бұйырған уақыты. Енді мінекей құрметті көрермен, байқап қарасаңыздар, кітаптың екі жағында да тақырыбы бар, иә? Өте ерекше кітап. Және бұның ішінде өзіңіз аударған қырғыз тіліндегі аударма өлеңдер бар. Жалпы кімдердің тағы туындылар топтастырылған? Барлығы өзіңіздің өлеңіңіз бе, әлде басқа да ақындар бар ма ішінде? Жоқ, бұл Перизат Алмасқызы мен екеуміздің бір-бірімізді аударған топтама ішінде 100-ден аса өлең бар. 50-50-ден менің жырымды және мен Перизаттың қырғыз тілінде өлеңін қазақ тіліне аударған. Егіз кітап Күнтұмар Айтұмар дейді, мына жақсы ортақ, ай ортақ, күн ортақ дейді ғой. Тақырыптың өзінде бір ерекше Күнтұмар Айтұмар деп алдық, бір жанымызға жақын етіп. Және бұның ортасында біздің жүректен шыққан жыртұмарымыз бар. Осы сапарда мен сол қырғыз еліндегі бауырларымен кездесудің тақырыбын өзінде жыртұмар деп алдым. Ол сенің жүрегіндегі әлдейлеген өлең жыр. Осы әдемі барлық нәрсе бір қасиетті ұғым бар ғой, тұмар деген нәрсе. Осы қасиетті сөздің аясынан біз бір үлкен мағына тапқан сияқтымыз. Тамаша, енді бауырлас халықтардың қаламгерлері бас қосып бір жасап қалған шығар. Кездесу қалай өтті? Әсерлеріңізбен бөліссеңіздер. Тамаша болды. Гүлбақыт әпкеміз айтып өткенде қазақ пен қырғыздың әдеби рухани байланысының тамыры тереңде. Сүйінбай мен Османқұлдың, Тоқтағұл мен Жамбылдың достығы, бердегі Қос Мұхтар мен Шыңғыс Айтматовтың достығы дегендей. Сол достық кейін кезде бір кішкене саябырсық болғандай болған. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі түрлі жағдайлар болды. Қырғыз халқы да түрлі төңкерістерді бастан өткерді. Әдебиет тұрмақ басқаға мойын бұратындай, басқамен араласатындай жағдай болмай кетті. Бір шекара жабылып қалған жағдайлар болды екі елдің арасында. Сол кезде бір кішкене әдеби байланыс үзіліп қалғандай болған. Біз олар танымаймыз, олар бізді танымайтындай жағдай болған. Бұрынғыдай барып келіп, бір-бірінің жиын тойында өнер көрсетіп жатқандай ондай көріністер болмай кеткен. Біз мысалы қазіргі күні қырғыздың жас ақын жазушыларын енді танып, енді бастап жатқан сияқтымызды. Бірен-саран болды, бір-екі адамнан білет,
бірақ ондай тығыз қарым-қатынас болмаған. Сол бір бұрынғы дәстүрді осы ұстан бірер жыл бұрын осы мына Гүлбақыт Қасем мен жаңа Перизат Алмас қызы бастап бір-бірін аударды бұл екі қыз. Жаңа қазақ пен қырғыздың арасына бір дәнекер болды. Мынау кітап сияқты мынау Алатаудың қос бет де бір бетінде қырғыз бір бетінде қазақ сияқты мынау да сол кітап бір беті қазақша бір беті қырғызша болды. Екі тұсаукесеріне де қатыстық. Екеуі де жоғары деңгейде өтті. Қырғыз халқы да қазақты құшақ жая қарсы алды. Ол қырғыз халқының бүкіл салт санасы, дәстүрі, жалпы түрі, киім, бәрі киім киісі, жүріс-тұрысы, мінезі, тілі бәрі бізге ұқсас қой. Бізге өздері айтады, біз қазақ пен қырғызға қотормашы керек емес деп. Біз қотормая оқи береміз дейді де, олар біз аудармасыз деп. Иә. Түсінікті. Қырғыздың жырларында біз оқи береміз. Біздікінде олар оқи беретін жағдайда. Бірақ әр тілдің өзінің бір ерекшеліктері болады. Сол тілге аударып қойғанның оның несі жоқ, зияндығы жоқ, оның пайдасы шашетектен. Жалпы енді қонаққа барсақ, қолтығымызға аз-маз сыйлығымызды қыса баратын халықпыз ғой, білуімше Абай атамыздың кітаптарын ала барыпсыздар. Ол кісілер де сіздерді құралақан жібермеген сыңайлы, мінекей керемет төсбелге көзім түсіп отыр. Айтып өтсеңіздер. Бұл енді халықаралық Әлішер Науаи атындағы сыйлық. Науаиді жалпы қалам ұстаған әдебиетте жүрген азаматтардың барлығы біледі. Соны қырғыз халқы біздің енді мына Гүлбақыт әпкемізге құрмет ретінде соның жалпы әдебиеттегі өзінің еңбегін осы мына кітаптағы еңбегін бағалап осындай сыйлықпен марапаттады. Тамаша, Гүлбақыт апай, құттықтаймыз. Енді делегацияны өздеріңіз бастаған қанша адам барды жалпы құрамында? Нұржан Жанпейіс ағамыз да барыпты, иә? Айтып өтсеңіз. Тұтас бауырлас елдің арасындағы біздің ұлы қазақ елінің де бір сән салтанаты мен өнері мен біздің енді керемет қой таңғалдыралық дүниелеріміз өте көп. Сондықтан бағанағы барлық өнердің өзінде бір ерекше бір маңыз жатады. Осы Нұржан Жанпейіс өзі бұл әнін керемет айтқанда қырғыз халқы кәдімгідей енді әлгі аузын ашып көзін жұмды дейді ғой. Сонда ерекше қабылдады. Бұдан бөлек біздің Қазақстан жазушылар одағының атынан Ұлықбек Есдәулеттің қолдауымен және сол одақтың атынан қырғыз республикасының министрлігіне жазушылар одағының төрағасына осы әдебиет кешті жалпы өлеңді қолдағандар үшін үлкен сый сияпат жасалды. Бағана өзіңіз айтып кеттіңіз, барғаннан кейін біз енді қазақтың қаншама ұлы тұлғалары өмірден өтті. Абайдың өлеңін кәдімгі кеудесіне қысып, қолдарына ұстап, оқығанда бір жанарыңа бір жас ұялай ма, бір қуаныш ұялайды. Сен қазақтың иісін алып барған, мен өзі о баста сол барғанда, менен бұрын енді біз қалам ұстағаннан кейін, әрине біздің ұлы тұлғалар ол біздің асыл дүниелеріміз ғой, асыл мұраларымыз. Сондықтан ең бірінші қырғыз еліне менің жырларымнан бұрын Абайдың жырлары жеткені дұрыс сол. Міне қазақ дегенде бізге Жамбыл абайлардың есімі дүркіреп тұрады ғой. Сондықтан әр қырғыз бауырларымыздың қолынан мен Абайдың кітабын көргенімнің өзіне мен мақтанышпен оралдым. Сондықтан дұрыс, 12 адам барды. Өте жақсы. 12 адам барды. 12 адам барды. Оның бәрі қолына қалам ұстаған біздің қазақтың танымал қаламгерлері. Аудармашы Ержан Алаштуған, жазушылар одағы төрағасының кеңесшісі Алмат Есәділ барды. Менің қос қанатымда отырған осы Жетісудан маған қолдау білдірген екі бауырым барды. Және осы Бауыржан Әлқожа бауырымыз барды, ақын. Және Ғазиза Құдайбергенді ерекше айтқым келеді. Себебі ол кісі осы бүкіл қазақ қаламгерлерінің шығып жатқан кітаптарының насихаттаушысы. Және ұлттық академия Алықұлы Османов атындағы ұлттық академиялық кітапханада болды әдеби кеш. Сонда мына екі кітапхананың арасында да өз біз қаламгерлер өзіміз кітап алмасып бір-бірімізбен қаламгерлік тұрғыда байланыс жасап жатсақ, Ғазиза әпке осы сапар барысында сол кітапханалардың арасындағы байланысты насихаттау бар. Шыңғыс Айтматовтың кітаптарының оқырмандарының көп екендігін мысалы егер қажеттілік болып жатқан жағдайда міндетті түрде сол қырғыз елі өз тараптарынан қолдау білдіретіндігін айтты. Сонда жалпы осы сапар барысында мына екі елдің арасында алтын көпір қайта жалғанды деуге болады. Тамаша, ал жалпы жаңа енді өзіңіз айтып жатсыз ғой, қаламгерлер
қауышып, бір жасап қалдық деп, көршілес елдердің қаламгерлері бас қосқан бұл алғашқы ауқымды шара болып отыр ма, әлде бұған дейінде бастамалар болып еді? Енді бұл жөнінде біздің қазақ қаламгерлері екі арада шынара барып жүрді. Аудармалар болып жүрді, жинақ кітаптары шығып жүрді. Енді мен оның бас қасында болып көрген жоқ. Мүмкін қырғыз елінде біз естімей қалған мүмкін кештер өткен шығар. Осы сапар барысында. Бұл иншанда халықаралық осындай форумдар, әдеби жиындарда кездеседі ғой. Бірақ делегация болып барғаны меніңше бірінші рет. Қазір мынау Қазақстан жазушылар одағы мен қырғыз жазушылар олар союз дейді, союздың арасында қазір байланыс болып жатыр екен. 70 ақынды қырғыздың 70 ақынын қазақшаға аударып жатыр. Қазақтың 70 ақын 40-шыға аударып, сөйтіп бір антология жарыққа шыққалы жатыр екен. Бұл енді біздің сапар, сол сапарға бір тұспа-тұс келді, бір сол сапардың аясына бір өзі бір сәтімен келіп қалды. Енді бұлай екі елдің байланысы бір бұрынғыдан да ішкен арта түсті, нығая түсті деп ойтық қой болды. Енді Жангелдаға өзіңізді сөзге тарта отырайыншы, парақшаңызда барғанда бір, келгенде бір, қызықты оқиға орын алған бір ерекше сапар болды депсіз. Я болмаса айтып өтсеңіз, қандай жайт екен ол? Барғанда енді Гүлекеңде Есболатта куә. Біз енді шекараға шейін өзіміздің көлігімізбен бардық. Арғаратай тез өте қоямыз деп өзімізше адам жоспарлайды ғой, сағатын есепте бана жақта 11-де өтетін шарамыз деп. Сонда кішкене шекарада аялдап қалдық. Бізбен бірге барған кішкентай қызымыз, қарындасымыз бір құжаттары неден шықпай қап, сондай бір оқиғалар болып, сонымен екі елдің жаңағы азаматтары жан жақта нүрілдеп біз өтіп алдық. Содан кейін бір жолдаш бақ деген кішкентай қыз қалып қалды шекарамызда. Қалып қалды, кішкентай қыз қалып қалды. Көз жаудырып, оған Гүлекең не де болса осы жерде біз кеш өткізіп келгенше отырасың дегендей айтып. Ана қыздар енді шыны керек енді барықсы да келіп тұр ғой. Кішкене жылаған болу керек. Содан кейін біз ана жаққа өтіп алдық. О жаққа өткеннен кейін байланыс құрайды екен. Не бәрі бір телефон ұстамайды. Ана жерден іздеп бірін тапсақ, енді Гүлекең басқа не арқылы тапты ғой. Еговтан бүткен құжатын тауып, енді мынаны жіберейік, көрсетейік десең, суретін түсіріңіз дейді. Сурет түсіретін қыз ар жақта қалғанды бер жақта. Біраз әбігерге түсіп, бүйтіп әйтеу бір сағат өттіге. Әйтеуір кешігіп барған жоқсыздар ғой? Кешіккеміз жоқ. Одан кейін ана кішкентай қызымыз Айдана ғой. Айдана өткенде жапырлай бәріміз құшақтай бетіне жүйіп аласам. Содан кейін ары қаратай өздерілі болып кетті. Ал қайтарда қандай оқиға болып жүр? Қайтарда мен де Есболатай түсініп. Ол одан да қызық сияқты ғой, аға. Қайтарда ана біз енді бір күн барып шыққаннан кейін ана не қылдық қой, айта берейік пе? Айта беріңіз енді, көрерменнің барлығы. Ақшаны ауыстырмағанда бізді қазып отыр. Одан қайтарғана су бірдеңе алайық деп оны. Сақтан алайық деген сияқты бір үлкен супермаркетке кіріп кеткен. Әлі жоқ, әлі жоқ, бір сағат. Сөйтсек бұлар Жолдасбек деген сол жақтағы бір мықты азамат. Ала беріңдер, мен сөйлей саламын деген ғой. Ақша айырбастап өмірігіміз жоқ, әрқайсысы әрбір заттар тұстайды. Бұлар алғанда молдауға алып жүрген ба. Алған деген осы екен деп. Жолдасбек байкенің несі карточкасында ақша жетпей қалды. Ал бұлар алғанда жаңа жерде тұрып алып анау темекіні ашып тастаған, сағыз шайнап тастаған. Қайта өткіземіз деп қалай. Анау біз бері қарай кетуіміз керек, кеш болып барады. Ол анау банкке шапты, не анау ақшасын қайтадан бүйтіп карточкасын аударамын деп. Сонымен әйтеуір әйтеуір қалай мақанда өтті әйтеуір бірден. Сөйтсе өздерінің анау бұлар да қызық қой, ақындар ана. Біздің ана карточкамен де төлей беруге болады екен ғой, каспий голдпен де. Сөйтіп ақырында өздері төлеп шықты. Тамаша. Енді Жангелдаға, Гүлбақыт апай, біздің студиямызға келген ақындардан міндетті түрде өлең сұраймыз. Енді әзілдеріңізді айтып көңілімізді көтеріп жатсыздар. Өлең оқып берсеңіздер. Ал Гүлекке бастаңыз. Қалың қайғы қаптаса да тас қалам, тереңдегем тамыр ала бастағам. Сиқыршының таяғы да қауқарсыз, мен әлемді әдеметіп тастағам. Әсемдігім жарық нұрдай түнекке
аяз қызған болмашы бір дір еткен. Жүрек жаз ыңғармаған жандар бар махаббатпен, мейіріммен гүлеткен. Гүл тағдырым, гүл тұмарым өлеңім, қаратасты ақ өлеңге бөледім, қауызымды сұлулықпен көмкеріп, өлсем дағы әдемі боп өлемін. Шіркінай, қандай тамаша енді. Гүлбақыт апай, мен өзіңізді оқушы кезімнен танимын. Сол кезден бері дауысыңызға ғашықпын шыны керек. Бүгін сіздің өніңізді естіп тіпті қуанып отырмын. Рахмет, айзада. Жангелді аға, сіз қандай өлең айтып келдіңіз? Мен мына жақында жазылған бір өлеңімді оқып берейін. Күзгі бақ деген, түнгі бақ, я. Түн, күзгі бақ, ағаштардан әр тайған, көне шамдар, нұр сәулесі қартайған, тозған жолдың жиегінде бос орындық, ескірген соң шалқайған, бұлбұлдар жоқ, жан тербейтін әндермен, қарғада жоқ қарқылдайтын әр жерден, жапырақта үзіліпті ең соңғы, сәлде болса сән берген, жемістерде тездеп үсіп кетіпті, мен келмеген кездеп үсіп кетіпті, ай жұлдыздар ақ жауыннан құралған көлге түсіп кетіпті, ғашықтар да бұдан былай солмаңда серуен құрып құш ұшпайтын болған ба, арасынан адам түгіл қарайған құс ұшпайтын болған ба, жап жалаңаш ақ қайыңдар шырайлы бір бірінің құшағына құлайды, жарасымды салтыменен күзгі бақ дәл осындай қалпыменен ұнайды. Шіркінай, тамаша. Расымен енді шығармашылық адамдарына көбінесе күз жақын деп жатады. Сіздер де қосыласыздар ма осы пікірге? Әрине қосыламыз. Енді поэзия демекші басты кейіпкер өздеріңіз бар, иә? Бірталай поэзия кештерін ұйымдастырдыңыздар. Оның барлығына білуімше жанр әдеби клубы себепкер, иә? Ұйым президенті өзіңіз аға. Жанрдың қазіргі жай-күйі қалай? Жасат. Жанрда өзіңіз білесіз. 45 жасқа дейінгі осы недегі Талдықорған, көбіне Талдықорған, осы Алматы облысындағы ақын жазушылар мүше әдеби процеске азда болсын бір серпін беріп жұмыс істеп жатыр. Әрине, жанр жариялаған әдеби челленджге де республика бойынша адамдар қатысты, иә? Осы тұста бізге хабарласып, сіздерге тілек айтам деген көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң, сәлеметсіздер ме? Тыңдап тұрмыз, Раушан апай. Сұлуда сымбатты әдемі айтады отан бүгін мына эфирға жетісудің, жер жанаты жетісуіміздің дүлдүл ақындары, тума талант, керемет ақындарын шақырып отыр екенсіздер. Жаңа Гүлбақ деген отан бар, екі мынау балам бар. Сіздерге мынау қайда мынау ошқа ма Қырғызстанға барып керемет бір жол сапардан келіп отыр екенсіздер. Сіздеріңізге сәттілік тілеймін. Мынау ақын деген жайдан жай тумайды, бір тума талант, Құдайдың берген, Алланың берген бір қасиеттер болады. Соның әркімнің қолынан келе бермейді. Сондықтан да сіздерге алып келген баталарыңыз қабыл болып, бақыттарыңыз, дәулеттеріңізбен таси берсін. Дұшпандарыңыз қырдан үркіп қаша берсін. Бата сол, барған жерлеріңізде алған баталарыңыз қабыл болып, ата әжелеріңнен керемет ғұлама адамдарына алған баталарыңыз қабыл болып, Құдайым маңдайларыңызды аша берсін. Ақ жол. Амин. Сізге сәттілік тілеймін. Талмайтын талант берсін, самғайтын қанат берсін. Назарларыңызға рахмет. Көп рахмет, айтқаныңыз келсін. Біздің Раушан апайымыздың тілегі де түр түрлі тыңдай бергім келеді өзі. Жалпы Гүлнар Салықбай апамыз бір өлеңінде кешіріңдер кітабымды бітетін, айта алмастан бір шынын, кешіріңдер кереметтер күтетін жүрегімнің дүрсілін деген екен. Сол сияқты енді сіздердің де бірнеше кітаптарыңыз бар. Айта алмай қалған, қозғай алмай қалған, қосылмай қалған тақырыптар бар ма? Үшеуіңізге қатысты сұрақ. Шығармашылықта ма жалпы? Иә. Алай. Шындығыңдай. Жалпы бізге шейін айтып кеткен ақындар мынаны бізден неге бұрын айтып кетті деген әттеген айлар бар. Енді бұл тақырып деген көп, бірақ әр ақын, әр жазушы өзінің басқа қырынан, әр бір стилімен жазады деп ойлаймын. Енді тақырып деген жалпы ақындардың жырламаған тақырыбы жоқ шығар. Енді бұған дейін, бізге дейін, бұл заманға дейін. Бірақ енді заманға сай адам басқалай қырынан жаза береді деп ойлаймын. Бақтап айсызшы. Енді әр ақынның өзінің қолтаңбасы бар ғой.
жазатын тақырыбы да, кеңістігі де. Сосын, әр адамның бір ішкі сырлары болады. Бүгін деген өсекші елге жайар дейді ғой, бір немесе өлім бір кіршіксіз жүрегіне кір жасырмайды дейді ғой. Сондықтан кейде ақындар ол бәрбір қоғамнан, өзінің өміріндегі ойынан ешқашан екі бөлек емес, ол тағдыры бір. Менің түсінігімде солай, сенің қандай жазып жатқан дүние, ол сенің басыңнан өткен дүние, сенің жүрегіңнен шыққан дүние. Сондықтан қандай дүние жазылса да, ол сол өлеңде өрнек салады. Мұқағалидің айтатыны бар ғой, жаңа айтып өткен ақында арман бар ма, жүрегінің түбіне кір жасырмай деп. Жалпы шығармашылық адамның әр қайсын көкейінде тақырыптар жинақталады. Сон мен өз басымда бір тақырыпты бір игер тастағаннан кейін, бір әңгімені жазғаннан кейін бір босатамын. Кәдімгі флешканы, хард дискіні босатасың ғой, сол сияқты бір жеңілдеу болады. Одан кейін жүре бересің, жүре бересің, тағы бір тақырыпқа кезігесің, жиналады. Тақырып деген ол кәдімгі сіз ақпарат қой, информация жинала береді. Сен босатқан сайын сен жеңілдей бересің. Сен кәдімгі бір міндетті атқарған, кәдімгі өзіңнің қалам алдындағы, қағаз алдындағы міндетіңнен құтылған сияқты бір жақсы сезімде боласың. Бір мысалға кез келген істі бастау бар, оны аяқтау бар. Бастағанда жанда жүрексініп бастайсың, аяқтағанда рахаттанасың. Үй салып бітсең де, үйдің бірдеңесін жасап, өзің көлігің тігіп бітсең де бір сезім болады ғой. Сол сияқты аяқтаған кездегі бір ләззат, ол ештеңеге бергісіз бір керемет ләззат. Қаламгерлер қауымы сондай ләззатқа жетуге тырысады, шығармашылық түрлі неге барады, түндемей, күндемей яна жазам, бір мехнаттарды бастан кешеді. Содан кейін біткен кезде бір рахаттанады, сол бір сәттік ләззатқа бола. Ана көрген қиындық ол желгішіп кетеді де, ол түкке тұрғысыз. Ес болады айтқанда жаңағы тақырып көп, тақырып сол тақырыпты бітіп уф дегеннен кейін осымен бітті деп ойлайды жалпы шығармашылығын. Мен де солай, бірақ келесі тағы да бірдеме бір күні күтіп тұрады да, соған кірсесің. Ес болады айтпақшы. Тамаша. Немесе мынандай жағдайда болады кейде, бір жазған дүниені сен жазып отырған кезде бұл әлемде емессің. Менің кейде сондай сәттерім болады. Ана өлеңді толық жазып біткеннен кейін ол басыңнан кешкен дүниелердің бәрі қай кезде, қай сәтте жазылған бес, осы өлеңді мен жаздым ба дейтін сәттерім болады. Сондай бір ақындықтың бір ерекше бір құдіреті шығар. Yeah, ең бастысы шабыт шатқа аяқтамасын деп тілейміз. Енді тікелей эфир уақыт шектеулі, өздеріңіз жақсы білесіздер. Редакторлардың өзі құлағыма отырыстарың жақсы, айналайын айзада аяқты деп жатыр. Енді Гүлбақыт апай, өзіңіз айтасыз ғой, сезбеймін сиқырын ғаламның, тағдырым ұшында қаламның деп, сол сияқты қаламдарыңыздың сиясы таусылмасын деп тілейміз. Таңжарықпен басталған күндеріңіз тек қана сәттілікке, жақсылыққа толы болсын. Көп-көп рахмет келгендеріңізге.